құрметті сатып алушылар, H&M дүкенінде бүгін жеңілдіктер. Көбісі ойлайды, Айкерімнің жасы 25-те, 20-дағы сияқты. Мен сенің жасыңды білемін. Кейде айтады, осы сенің крышаңғым дейді маған. Менің ассоциациям сенімен ол Таңшолпан. Мен телевидинге бір рет ренжідім. Сенің дауысын сенің фишканы емес пе? Мен түсіндім, Қазақстанда жүргенде мен өзімнің бағам түсе бастаған. Сол адам болмаса, сен танымал болмайсың. Ол адам сені танымаса, сен қайдан жұлдызсың, айналайын-ау. Халықтың көкейінде тұрған сұрақты біз қоймағанда кім қояды? Маған сюжетінді оқыма деді, дауысың жіңішке деді. Буквально аузың жабылып қалды. Все, бітті, сөйле алмай қалады. Не хочу говорить об этом, почему начала? Жасымды айттым ғой. Мен жасымды айтпайтынмын. Осы сұрақтан қаштым, маған тыныштық керек болды, мен ажырасып кеткем. Сөйлей бермеш, қоя тұр, тыныш отыр, аузын жаба тұр. Шықса елінің мықтылығы жа үндемей не беру емес. Шықса елінің мықтылығы орнын білу, су сияқты болу, жібек сияқты болу. Әрдайым пришлось доказывать. Точно тоқал. Точно біреу бар. Ол Алматы тұрады, көп кездес қалай береміз, кездес қалай береміз. Романтика. Көп. Достар сәлем, эфирде жүз сұхбат. Бүгін менің қонағым, танымал тележүргізуші, менің әріптесім Айкерім Есенәлі. Сәлем, Айкерім. Қайырлы күн, Динара. Айкерім, сенің дауысың радиодағы ең тәтті дауыс. Рахмет. Ешқашан келісімге келмейтін ақылмен жүректің пікірталасы қыза түседі осындай кештерде жалғыз өзіңмен, өз ойларымның сезімімен, сағынышыңмен оңашада қалған кезде. Оңай емес армандарға адал болуда, жүректі тұншықтырғың келмейді, таңдау жасау осындай да оңай емес. Барлығын ретке келтіру үшін бәлкім үнсіз отырып музыка тыңдау керек шығар. Бұл лав кеші Айкерім. 2010 жылы бірінші рет сол радиоға жұмысқа тұрып жатқанда мен үшін менде тәтті дауыс болды. Бірақ кейін енді мама болдым, бәрібір дауыс жуандайды, диафрагма ашыла түседі деген сияқты. Өмірдің груз, бэкграунд бәрібір сен тәттілігін айырып тастайды. Сол кезде басшылықтан сен тәттілігің қайда кетті? Қайтаршы. Сондықтан мен өзіме шешім қабылдадым. Радио изи, хобби. Сондықтан да мені телевидениеден емес, радиодан көбірек таниды. Ешкім мені былай, мен көбірек радио арқылы комплимент естісем, көбірек радио арқылы табыс табамын. Өйткені мен ол жерде барынша релакстамын, барынша расслабленная дейді ғой. Өйткені ол жерде микрофон бар, мен бар, болды. Маған ешкім сен мынаны айтпа, ананы айтпа, неге олай сөйледің, ешкім тежемейді, ешкім тоқтатпайды. Менде еркін даму бар, сондықтан сол жерде микрофон алдында Айкерім қатты болып кететін сияқты. Көбісі ойлайды, Айкерімнің жасы 25-те, 20-дағы сияқты. Мен сенің жасыңды білемін. Айтпай қояйын. Өзің айтсын. Айтамын. Сенің имиджің сондай жап-жас қыздың имиджі. Не мешает это? Мешает. Не то чтобы мешает. Приятно. Былайынша алып қарағанда жақсы енді. Өйткені әйел болғаның кейін, ару болғаның кейін, ой, сен жасың, қанда жас көрінесің, құпияң не? Айтасын, бірақ сен телеарнада тым жас көрінгендіктен сенің шамаң жететін жобаларға алмаған кезде, сені қарастырмай қойған кезде, немесе, слишком миловидное лицо, лицо хит ТВ деген кезде, окей. Бір кездері мен тіпті шашымды пикси дейді ғой, ерлер сияқты қиып тастадым. Гардероб түгелімен серый, қара, ақ. Бұлтыр, иә? Иә, ауыстырдым. Сенатқа барғанда, иә? Иә, сенатта жүргенде. Өйткені сенатта көп ер адамдар бар. Мен оны түсіндім. Өйткені Инстаграмда көрдім, Айкерім имиджін өзгертіп жатыр деп ойладым. Өйткені мен сеземін энергетикалық тұрғыдан адамдардың саған бала сияқты қарайтынын. Сосын сөйлесіп барғаннан кейін, әрдайым пришлось доказывать, что әрдайым сондай энергиямен, сондай мықты тұлғалық қасиеттерді алға шығарып жүруге тура келді да. Сосын ең болмаса сырт келбетім көмектессін дедім де, мүмкін истерика болып қиып тастадым. Көмектесті ма? Жоқ. Себебі білесіз бе, әңгіменің бәрі ол кезде менде күрес болды да, күрес болған кезде ешқашан нәтиже болмайды.
күреспеу керек. Мен күрестім, өзімді жоқ, мен осындай ересекпін негіз, мен жасым 30-дан асқан, мен осындай мықты мамамын. Жоқ, мен өзімді мойындаймын. Мен мықтымын, сен білесің бе мықты екенімді, білмейсің, маған маңызды емес. Қазіргі позиция сондай. Ол кезде күресетінмін, сондықтан нәтиже болған жоқ. Қазір шашымды тіпті африканский кудри жасап алсам да мен білемін, кім бар ішімде, қандай профессионал жатыр, не істей алам, не қолымнан келеді, өзіме дәлелдеп алғам, басқа ешкімнің көз жеткізгені маған керек емес. Сенатқа неге бардың? Шақырды. Шақырды ма? Yeah. Кім шақырды? Былай болды. Пандемияда телеарна эфир тоқтады, радио ғана қалды, бәріміз жұмыссыз қалдық, белгісіз болды қашан. Бір жағынан телеарнада енді Таң Шолпан жүргізіп жүрдім. Таң Шолпанның жобасын жақсы көремін, ол жерде достарым өте көп. Бірақ бәрібір де Таң Шолпанға сыймай қала беретінмін. Бір жағынан жағы президенттің сайлауалды штабында жұмыс істеп жүргенде менің ортам кеңейіп кетті. Саясаттағы белсенді азаматтық тұлға позициясы бар достарым көп болды. Сонда айтты, не істеп жүрсің дейді, мен боспын қазір. Келсе бізге жұмысқа, бізге адам керек, барам, қуана-қуана, келсек, көрек, қызық болады деп. Әрине басында қызық бір түрлі болдым, бірақ мен іштей өлген патриотпын. Өлген патриот болғанда қалай, бала кезден. Біз Қызылордаданмын ғой, 98% халық қазақша сөйлейді. Ол жақта орыстар қазақша сөйлейді, кәрістер қазақша сөйлейді. Ассалаумағалейкум деп жеті көше таратады. Мен келдім үлкен қалаларға. Үлкен қала деген жай сөз емес. Үлкен қала біздің еліміздегі маңызды шешімдерді қабылдап жатқан қала. Бұл жерде жеті көше таратсам ешкім алмайды, білмейді, танымайды. Қазақ тілін енді ренжімесін ешкім игнорияды. Орысша релиз жазып үйрендім, орысша бірінші согласовать етесің, келісіп аласың, сосын қазақшаға аударасың. Аударма тілі болып кет. Сосын менде мен ақыры күресіп қол жеткізе алмайтынымды білдім. Ең болмаса жаңа мягкая сила дейді, сол арасында жүріп тәсілдер үйренейін. Бір мақсатым болды қазақ тілін қолдану оңайын кеңейту, заңнамалық тұрғыдан мүмкіндіктерін күшейту, қалай істеуге болады мен білмедім. Жаңа соны зерттегім келді. Бір, ол жақсы бардым сенатқа, себебі дәл заңның қалай жүзеге асатынын көрдім, білдім, зерттедім. Өз көзіммен? Иә, әрі адамдар қиын таптым. Ба? Жоқ, қиын ештеңе жоқ. Негізі қиын деген навязанный ғой бізде. Ұнады ма саған сенатта жұмыс істеу? Ұнады, иә. Неге қалмадың? Басқа жұмыстар ұсыныс жасады, сосын Мәулен Сағатханұлына кіріп айттым, рұқсат болса кете берейін. Бір жыл иә жұмыс істедім? Иә, бір жыл жұмыс істедім. Түсінбей қалды, бірақ әрине деп біз жақсы қарым қатынаста қалдық сенаттағы достарым. Айтпақшы, қазіргі жұмысқа сол сенаттағы жас сарапшылар клубында бармын, сол клубтағы достарым, әріптестерім, эксперттер порекомендовали. Мне гордо. Вау, слушайте, здесь прямо студия, ой, круто. Yeah. Вот секрет Айкерім Есенәли. Оказывается, даже студияға бармау мүмкін, да? Өзің сатып алдың ба? Иә. Қанша тұрады мынау? Әртүрлі бағалар, ұмытып қалдым. Да? Иә, yeah, 200. То есть можно, если бізде мысалы этот будут нас заказывать какие-то рекламные ролики, сен гардеробында можно жазуға, да? Просто келеміз, тұрсың. Шай ішеміз. Да, наушник бар ма? Жоқ, наушник керек емес. Сонда қалай тұрасың? Ну-ка, давай покажи нам. Реклама, например. Құрметті сатып алушылар, H&M дүкенінде бүгін жеңілдіктер. Осылай? Имейте в виду, когда вы приходите в магазин H&M и слышите голос Айкерім Есенәли, возможно, он из гардеробной. Кстати, почему бы и нет? H&M да. Тоже про вещи. Классно. Но H&M тебе дарит вещи? Нет. Нет? Покупаешь? Нет. Ну, там другая договоренность. Ең қымбат киімің қандай осы жерде? Ой, білмеймін. Мен сізге бір күшті қасиетімді айтайын ба? Давай. Маған ұнамайтын бағаларды ұмытып қаламын. Шын айтам, мой мозг просто стирает. Маған психолог айтты, чувство вины киім алған кезде қымбат алсам болады. Сосын не істеймін, ұмытып қал дейді. Просто дай команду себе забыть. Я забываю, если честно, у меня есть люксовый и средний класс, көбісі қазақстандық. Мен бағаларын білмеймін. Өйткені мен түсіндім, киімімді қымбат алсам өзімді жаңағы кінәлай бастаймын, тағы да жұмсап тастадым, транжир. Ұмытып қалам. Былтыр сен гардеробыңды өзгерттің, иә? Шашыңды қидың. Ол киімдер жоқ қазір. Менде өйткені винтаж ескі киімдерім жоқ, иә? Мен сатып жіберем. Өйткені не істеймін оны, кім киеді? Особенно сенің размерінде. Иә, сыймайды ешкімге. Жиналды, жиналды, жиналды.
Потом бір күні оқырман жазады, маған беріңізші, маған сатыңызшы. Ну-ка давай, инстаграмда парақша аштым, да, сториз, просто снимай вот такой платье. И все раз, и продается. Пока сториз не закроется, продается. Но ол еще не ед қой. Да, мысалы, yeah. Допустим, бір адам сен киімінді алады, например, жас журналист, иә, ырымдап. Содан кейін ойлайды, так, мен да өзім табысқа жетемін деп. Маған ұнайтыны, әйгерім менің дүкеніме, Динара Сиджан Fashion Group-ке келеді. Иә. Сізде еткен оригинал заттар бар. Да, бізде оригинал. Ол бар ма? Или уже тоже? Химчистка даже киманы. Ой, да ладно, ты уже продала, наверное. Нет, не продала. Ваш костюм, который вы мне продали, он здесь лежит? Да. Слушай, ну здесь в основном вечерний коллектив, да? Вот он ваш. Мне никто его не ушивает. Да? Ты его не носишь? Я один раз на фотосессию одела, никто мне не берется ушивать его, и он стоит. А тебе надо похудеть. Сен өз карьеранды Тохтар Аубакировтың сайлау штабынан бастадын. Сен оған қалай орналыстын? Оны да біліп оқа. Мен карьерамды негізі 15 жасында бастадым. Былай болды, мен негізгі мен скиллс, негізі адамға 8 жасында, 13 жасында, әрбір мүшел бар ғой, 12 жыл сайын негізгі өміріне мағына беретін, супер жаңағы энергия табыс беретін скиллстар беріледі және дамытады. 8 жасында шамамен мен жаза алатынды білдім. Мен шығармалар байқауларынан жеңем, табыс келеді, кәдімгідей бір шығарма жазасың 8 жасында и байқаудан жеңіп аласың деген. Мамаңа оқып бересің, ол жылайды деген сияқты эмоция туындап. Мен жаза бастадым, газетке жазатынмын и бір күні жаңа газет жабылды жазғы каникулға. Ол газет местный телевидениемен бір этажда тұрады. Мен тұрмын, прям как сейчас помню, не істеймін. Қазір Лондонда тұратын Ғалымжан Қараманұлы деген бар, 24 тілшісі. И ол бізде Қызылордада жұлдыз. Ол кезде продакшн деген жоқ, продакшны бар. И мен соны көріп қалдым, жүгіріп бардым. Мен мәтін жазып жүрсем болады ма сіздерге? Мен өзімді ешқашан әдемі деп эфирге жай мәтін жазып жүргенші деп сұрандым. Жарет кел, жазып жүр, сөйтіп телевидениеге кірдім, бірақ ол маған жұлдыз жорамал. 15 жасында? Иә, жұлдыз жорамал жүргізуді ұсынды, сөйтіп жұлдыз жорамал, сосын жастар бағдарламасы, Қызылордада нашумевші танымал болып кеткен 17 жастар бағдарламасы деген бар, соны мен 5 жыл жүргізіп жасадым, сам себе режиссер, өзің монтаждайсың, өзің түсіресің, қазіргі жаңа продакшн сияқты ғой. Бүкіл жұлдыздар келеді, солардан интервью аласың. Алматыға келгенде, мысалы, Мейрамбек Беспаевтар уже таниды деген сияқты ғой. Кішкентай қыз келдің бе деп, туыс сияқты болып кеткен. Соның арқасында көп тәжірибе жинап, карьера сонда басталды. Сол ең тележүргізуші болған, қаладағы ең танымал тележүргізуші болғаннан кейін Тохтар Аубакиров парламент мәжіліске ұсынып жатты. Кандидат, оған сөйлейтін адам керек болды. Үнемі жүргізіп жүретін, кейде модератор, кейде жүргізуші іс-шараларын. Сосын мені ұсынған, ол келіскен алған Салавей дейтін мені. 15 жасында? Ол кезде мен 17 жастамын. 17? Иә, 18 жастамын, бірінші курс. Салавей дейтін. Сосын бір жарым ай бірге жұмыс істедік. Өте көп тәжірибе алдым. Негізі адамдармен жұмыс айтады ғой, сізде көп айтасыз соны, адам арқылы келеді табыс деп, Рокфеллердің сөзі бар ғой. Энергетика ғой бірінші, табыстың көзі энергетика деп ойлаймын. Тохтар Аубакировпен жұмыс істеген кезде, менің сол кездегі жасым үшін өте көп табыс. И ол кісінің жанында жүріп, масштаб, кең масштабта ойлану керек екенін түсіндім да. Жай Қызылордадағы программалары емес, немесе облыстық деңгейдегі жарыстар емес, жоқ, кеңею керек. Ол кезде бір жағынан Қызылордадан деп уже Алматыға қарай бастаған кез, бірақ енді анаңның ең кенже қыз болғаннан кейін кеткің келмейді, қимайсың, сөйтіп жүрген кез болатын. Содан кейін Алматыға кеттің? Төртінші курс бітіргеннен кейін кеттім. Таңшолпанда сен қанша жыл, 10 жыл жұмыс істедің ба? Жоқ, Таңшолпанда мен басында бір жарым жыл жұмыс істедім, 2 жылдай. Сосын кетіп келіп басқа жобаларда жүріп, бірақ содан кейін балалы болғаннан кейін 2017-де қайтып шақырды, сол кезде келдім. Менің ассоциациям сенімен ол Таңшолпан. Иә, солай болды. Өйткені Әйгерім Есенәли, Таңшолпан, бірақ күзде былтыр сен кетіп қалдың. Иә, иә. Себебі не болды? Себебі ыңғайсыз болды. Бірінші себеп эндокринолог. Эндокринолог айтты, сен если осылай жалғастыра беретін болсаң, ұйқысыз, таблеткаға отырасың, либо дұрыстап ұйықтайтын бол. Мелатонин. Иә.
А мен шынымен де күні бойы шаршап жүрем. Былайынша алып қарайсың, эфирге 5-те тұрасың, я, келесің. 10 сағат, 5 сағат отрабатываешь, уж сағат 10-да эфир бітеді. Күн енді басталып жатыр, сен шаршап қаласың. Продуктивности хочется, ну, келмейді. Сөйтіп шаршап, кешке жақын балаңмен ойнайсың, бірақ ұйқылай жүресің. Қанша жыл солай жүрдің сен? 2 жылдай жүрдім. 2 жыл? Иә, бір жағынан... Сағат 5-те уже жұмыстасың? Иә, иә, жоқ, мен өзім, иә. Нешеде ұйықтайсың? Кешке. Кәдімге 12-1-де, кейде бүкіл жұмысты бітіріп. 5 сағат қана, иә? Иә, өте зиян болып кетті. Біріншіден, екіншіден, енді Таңшолпанға сыймай кеттім жаңа айттым ғой. Таңшолпанға кейде бір сын болды басшылық тарапынан. Шамалы жұмсағырақ бол деген. А мен мінезім сондай, мен мінезім көріп жүрген көрермен білет, егізіле бізде де прям в лоб дейді ғой, сұрақ қоя саламын. Өйткені менің ойымша журналист сұрамағанда кім сұрайды эфир арқылы, иә? Өйткені халықтың көкейінде тұрған сұрақты біз қоймағанда кім қояды? Не обязательно прямолинейность деген, ол обязательно каверзность емес. Тіке сұрау, жасырмай, бұлтартпай, астырлатпай. Сол кейбір қонақтар енді таңертең көңілсіз болып келеді шығар, ұйқысы қанбай келеді шығар, сосын маған келіп қалатын аяқтан әйгерім деп отырады. Кейбіреулер маған сұранатын, а кейбіреулер соғысқа бармай ақ қояйыншы дейтін екен. Мен білмеймін. Сол жарайды енді. Сол түсіндім, қасымда жастар Ғалымжан болғанда, Гүлнұр болғанда, окей, еркін. Әзіліңді түсінеді, сдача береді, жерде жақсы эфир шығады. А жастар болғанда, бұрай әзілдеп отырып, қарап қалсаң, бет бұлшықеттер кішкене дірілеп отырады да, сосын қоя салайын дейсің да. Сосын мен түсіндім, шығармашылық тұрғыдан реализация болмай қалды. Былай әркім көңіліне қарап кеттім. Мен де шешімді өзің қабылдадың, иә? Кетемін деп. Иә, келісіп, ескертіп, алдын ала айтып, барлық басшылар келді. Басқа жұмысты сұрадың ба? Иә, айттым, маған қолайсыз болып жүр, басқа не бар деп. Күндіз жұмыста жүретін не бар, немесе кешке... Жаңалықтар, ток-шоу, басқа жобалар көп қой Қазақстан ұлттық арнасында. Иә, мен білмеймін неге екенін, мүмкін кейде газлайтинг дей ма, осыны хитті, а неде психологтар білмеймін, кейде саған навязывать етіп жүреді ғой, сен сондайсың, сен сондайсың, сен сондайсың, шынымен де сондай шығармын деп ойлай бастайсың. Бірақ мен түсіндім, Қазақстанда жүргенде мен өзімнің бағам түсе бастағанын. Профессионалдық. Білмеймін, солай шығар. Мен енді ешкімді кінәлағым келмейді. Мүмкін олар солай көрген шығар мені. Бірақ мен бағам түсе бастады. Мен өзімнің мүмкіндіктерім көп екенін білемін. Кезінде Назар деген сұхбатты жасағанда, бірінші рет интервью берген адамдар бар, мысалы Балаева бірінші интервью маған берді, мысалы. Келмейтін, Қазақстан каналына келгісі келмейтін адамдарды келтіріп сұхбат алған кезін білем. Сондықтан мен білем, масштабтарым үлкен екен, жаңа мақтанып отқан жоқ. Сосын жарайды, көрейін басқа жақты деген. Бір жағынан менің өзімнің ғылыми жетекшім... Мүмкіндік берген жоқ, иә, сонда? Мүмкіндік берген жоқ дегенде... Мүмкін сол кезде маған сәйкес жоба болмаған шығар. Айттық, талқыладық, қайда барасың, енді мынау болып жатыр, теледәрігер бар, оның өз жүргізушісі бар, анау бар, мынау бар, талқыладық. Ештеңенің реті келген жоқ, сосын енді мен Қазақстаннан былай тарс жауап кеткен жоқпын. Жаңа жобалар болса шақыратын шығар, мен жалпы өзі ұлттық арнадан қатты жақсы көремін. Мен білемін. Арасында, иә, мен білмеймін, бір сол жердің баласы сияқтымын, может, 15 жастан сол филиалдан бастап келатырмын ғой. Хабарда шамалы жұмыс істегенім бар, бірақ бәрібір ұлттық арнаға кетіп қалғанмын. Астана ТВ-да жаңалық жүргізген екенмін ғой жарты жыл. Бәрібір ұлттық арнада, бәрібір сол жерде шақырады шығар. Ренжіп қалған жоқсың ба телевизияда жұмыс істемей? Жоқ, ренжіп қалған жоқпын. Мен қазір түсінемін. Окей, қабылдап жатқан жоқ, түсініп жатқан жоқ мені. Окей, мен кетемін. Мен білемін, жаңа апгрейдтерім болады. Мүмкін басқаша қырынан, басқа ракурстан маған қарайды. Қараса, қырмаса ештеңе етпейді. Өйткені бала кезден былай тәрбиелеген, план Б болу керек деген әрдайым. Сондықтан жүргізуші болмаған кезде мен міндетті түрде сценарий жаза аламын, намыстыда, мысалы, Францияда. Қандай сериалдың сценарийі ма, не болды, не керек, мен любой, мен телевизияда жұмыс істемеген инстанция қалмаған шығар.
сондықтан да руководитель болуға дейін жеткен шығармын. Айтпесе, сен ана өзің қолын бірге командыңда жұмыс істеп жатқан адамның не істейтінін білмесең, қалай сен руководитель боласың? Сондықтан план Б менде әрдайым бар. Менің бір жағынан мүмкіндіктерім, қабілеттерім қазір енді тек қана телеарнамен шектеліп тұрған жоқ. Сондықтан мынау коммуникация, қоғаммен байланыс, қазір соған қарай көбірек тартады, шақырады, қолымнан келеді, ол жерде бағалайды, неге бармасқа. Мен телевидениеге бір рет ренжідім, 2010 жылы. 2010 жылы маған мені эфирден алып тастады, Таң Шолпаннан. Сол кезде түсіндірген жоқ. Ол кезде баламыз 23-те ма, қанша? Баламыз, білмеймін ештеңені. Содан кейін сюжет жасап жүрдім сол Таң Шолпанда. Атын атамаймын, бірақ маған сюжетінді оқыма деді, даусың жіңішке деді. Буквально аузың жабылып қалды. Сен эфирге республикалық арнаға регионнан келесің, жүргізуші болып, жылдыз болып жарқырайсың, бәрі сен мақтан тұта бастайды. И бац, жоқ, сен жүргізбе, сөйлеме. Сол кезде менде реалды реніш болды. Бірақ мен қарамайсың ғой, жаңа Мұрат Абделбаев деген профессор бар, соған бардым, дауыс постановка речи айналыстым, тағы басқа мамандар бар. Сен дауысың, сен фишкаң емес пе? Сол кезде мен самооценкам прям нөл болды сол кезде, шын айтамын. Внешний фактор қатты әсер етті. Ол кезде менде ондай иммунитет жоқ. Бірақ Лав радионың кастингіне қатыстым. Ой, мен өтпеймін деп ойладым ол кезде. Өтпеймін деп жай бардым да, жаза салдым да кетіп қалдым. Именно сол еркіндіктің арқасында Москва менің дауысымды утверждать етті. И автоматически келесі внешний фактор менің самооценкамды. Айкерім, сенің дауысың, ол сенің фишкаң. Өзгертпе. Сен өте жеңіл адам сияқтысың. Орысша айтқанда, легкая, воздушная дейді ғой. Бірақ іштей өте қатал, мықты адам екенінді сезіп отырмын. Ол рас қой? Енді сондай шығар. Өйткені... Это с возрастом приходит или как? Это, наверное, кіші жүз моей крови. Жоқ, ол... мен мамам сондай болған. Ой, мамам айтып жылағым кетеді, айтып қойыш. Ну, неше түрлі қиындықтар болады. Не хочу говорить об этом, почему начала? Мама у тебя рано, да, ушла? Да, ушла. Сколько было? Снимают. Было 21. 21-де? Ну, ондай соншалықты бір қиналып өлтіп. Маман 21-де болды. Мен 21-де болғанда мама кетіп қалды. Әкем одан бұрын кетіп қалған. Өте шығармашыл адамдар, бірақ енді жалғыз өзі 5 баланы өсірді ғой. Видимо, модель алдым да, мықты әйелін үйренгем. Автоматты түрде біздің миымыздың жағы маңдай тұсында подлобная часть мозга, она учится копировать. Жүруді үйренеміз, су ішуді үйренеміз, сөйлеуді үйренеміз. Менің ойымша жай ғана мамадан скопировала. Маман жеңіл адам болды, иә? Иә, түріне қарасаң, модельная внешность үлкен болса да, мысалы, жеңіл сөйлеседі, жеңіл коммуницировать етеді. Қазір енді анализ жасаймын ғой, бірақ үлкен қиындықты 90-шы жылдары балаларды, үш ұл ба, мысалы, үлкен сестрам, мен ең кішкентай қызбын, оқытты бәрімізді, жұмыс істеді, ешкім былай қиналып, жоқшылық көрген жоқпыз. Это же сколько труда? Бір түйір әйелге мысалы, ее родители тогда уже қайтыс болған. Мен ойлаймын, бұның бір жақсылығы әрине кез келген жағдайға дайын, мен білем, мені ештеңе алмайды, тек Құдайдан қазір қорқамын. Бірақ бір жағынан жаңағы бір қазір трендте болып кеткен сөздер бар ғой, все сама әйелдерге әйелдік арулық энергетикасын жоятын нәрсе, сол бар менде. Ой, істей алмайсың ба, өзім істеймін. Алдына түсіп кетіп, өзім істей беремін. Сосын шаршап қала беремін. Жұрт ойлайды кейде, айтады, осы сенің крышаң кім дейді маған. Прямо бетіме, ойбай, крышасы несі, мен просто трудоголикпін деймін. Сен нешеде ұйықтайтыныңды білмейсің. Мен сені түсінемін, өйткені бізде телевизияда әдемі болсаң, сонда жеңіл болсаң, күліп жүрсен, онда ойлайды. Деп ойлайды. Точно тоқал. Точно біреу бар. Иә, білмеймін, қайда ол біреу. Қиын емес пе? Өйткені мен өзім білем, осындай жеңіл жүру, әрдайым күлу, бірақ энергиян, күшін жұмысқа кетеді ғой. Иә, қиын болғанда басқаша істей алмаймын. Өйткені дәл сол мама әйел, туалетте де әйел дейтін. Яғни әдемілік, сен жағы
видимо, мен солай ғана қабылдағанмын баламын ғой. Ол жаңағы женственность туралы айтқысы келген ғой. Өзім дей берген қасиетін маған бергісі келмеген шығар мүмкін. Білмеймін енді. Өйткені ол маған әйел бол, нәзік бол, әдемі бол айтатын үнемі. Орныңды біл, деп. Орныңды білді көпшілік дұрыс қабылдамайды. Орныңды біл, ол әркімнің өзінің орны бар. Әйелдің орны әйел, ол нәзік, нәзіктіктің күші. Еркектің ол өз орны бар, оның да орнын білу керек. А мен басқаша түсінген шығармын. Мейлі енді. Қиналасың, иә, қазір мен кішкентай қызым бар. Қызым айтады маған. Бір күн айтады. Ама бір күн ана фриже отырмыз картошка. И жаңа күйіп қалғандарын мен жеп қоя салып жатырым да. Білмеймін неге жегенімді. И маған айтады: "Мама, ертең мен сен сияқты өскенде осында күйіп қалған картошканы мен де жейтін боламын" дейді. Үгі тоқтаймыз. Жой жемеймін. Мен оған модель көрсетіп жатыр екенмін. Уже 3,5 жаста ол кезде уже көрсетіп жатыр екенмін. Жоқ, ешкім ол күйіп қалған картошканы жеуге міндетті емес, әдейі. Мен просто күйгенді жақсы көргенсін жедім. Негізі ұнамаса жемей-ақ қой. Сен міндетті емесің қалған нәрсені жеу. Сол кезде түсіндім, маған тоқтау керек. Бәрін өзім істей беруім деген да, мидағы установканы қою керек. Қазір енді талпынып жүрмін нәзік болуға. Өзімді делегировать етіп дейді ғой, үйреніп жүрмін. Үнемі осы соңғы 20 жылда үнемі қатарынан 4 жұба, қатарынан 5 жұба, қазір азайдып, қазір менде 3 жұба. Өте аз. Және мен азайтқым келіп тұр оны да. 2017 жыл саған, менің ойымша, сондай знаковый жыл болды, иә? Сен тұрмысқа шықтың, жұбайыңмен, Ануарбекпен қалай таныстыңдар? Әлеуметтік желіде. Инстаграм или Тиндер? Инстаграм. Я ума лайк бастыра. Ол саған лайк бастады, сосын сен оған лайк бастың. Жоқ, қыздар былай. Бір суретке ғана лайк басқаш. Ол саған 100 суретке басады, сен оның бір суретке басасың. А, демек ол дайректке жазады ғой. Сол дайректке жазды. Мен де ол кезде мен бір әуе компаниямен жұмыс істейтінмін, солардың рекламасын оқитынмын. Астана. Жоқ. И менде тегін ұшулар. Астананы қатты жақсы көрмеймін сол кезде. Алматыға қыдыруға барамыз. Сосын мен Той Думан каналын ашып жатқанда сол жерде жұмыс істедім. Той Думанның жұмыстарымен ұша береміз. Ол Алматыда тұрады, көп кездесіп қала береміз, Романтика. Қанша жыл встречать еттіңіздер? 1,5 жылдай. 1,5 жыл. Иә. Yeah. Содан кейін саған? Үйлендік. Иә. Сен уже 30-ға келдің ба онда? Ол кезде 30-дамын. 30-да. Иә, Ануар 25-те. Вау! Максим Галкин Пугачева? Ну не совсем. Да, да, да. Иә, сол кезде жазды ғой бәрі. Ой, осы. А мен оны даже білген жоқпын, сіздер. Иә, өйткені мен деген комплекс қой. Қабылдамай тұрмын ғой сірә. Өшіріп-өшіріп өтініш жасап, Нұркезе жазып, тележүргізуші өзіне 5 жас кіші жігітке. Ануар да тележүргізуші, сондай сосын ту үшіндер, соны өшіре салыңдаршы деп. Сондай болды. Кейін түсіндім. Онда тұрған не бар, иә? Өйткені 25 жыл емес қой енді. Бұл саше. Возможно, кто-то сейчас, кому 10 лет, Герим может вас рассмотреть в качестве жениха. Он же мне всегда маған әзілейді. Жас жігіттер келсе, Айгерімнен әуелінді. Иә, иә. Мен оны білген жоқпын. Иә, оны. Да. Бірақ айтқан жоқ. Комплекс болды, иә? Басында болды. Кейін үйреніп кеттік. Басында кез келген ақпаратты жұрт қатты таңғалып қабылдай бастағанда қысыласың ғой. Бәрібір қоғамның пікірімен санасып қалған болдың, әсіресе сол кездерде. Қазір ондай емес. Мысалы, қалыпты пікірің бар, орында сенің пікірің, менің өз пікірім бар қазір менде. Ал ол кезде солай айтты. Қазір уже иммунитет бар, иә, сенде? Иә. Ол кезде қорқатынмын, қысылатынмын, әсіретін көңіл күйім. А бүгін? Ешқандай. Бірінші рет 35-ке толғанда туған күнімде жасымды айттым ғой. Мен жасымды айтпайтынмын. Білмеймін неге айтпағанымды. Мүмкін сол жаңағы екеуміздің арамыздағы айырмашылық үшін ба, білмеймін. Но факт, мен 35-темін, не істейсіңдер енді, қайтем енді, бармын осы. Инстаграмында жұбайымен соңғы суреттің 20-шы жылы желтоқсанда екен. Басқа бірге түскен суреттерің жоқ. Неге? Бар суретіміз көп. Мен тапқан жоқпын. Инстаграмға жүктемеген, архивировать етіп қоямын. Ануарбек менің жұбайым емес қазір.
әңгімен, я түсіндіп, сіздің сұрағыңыз келіп тұр. Көп адам сұрағысы келеді осыны. Көп адам сұрай береді. Тіпті кейінгі кезде әлеуметтік желіде белсенділік төмен болып кетті. Себебі осы сұрақтан қаштым. Маған тыныштық керек болды. Мен ажырасып кеткем. Қашан? Жарты жыл болды. Я маған басында ауыр болды бұл тақырып. Айту, ол кез келген адам үшін, әсіресе қазақ әйелі үшін трагедия. Трагедия, иә. Бөлек әңгіме ол кім кінәлі дейміз, әңгіме болмай қалғанын, қолынан келмегенін, сақтай алмағанын, бәрінің үлесі бар. Сондықтан менде болды. Қиналдым, маған бұл тақырып мүлдем табу болды, мен сөйлескім келген жоқ. Сондықтан әлеуметтік желіде азайып қалдым, менде отписка көп болды. Жарайды. Қазір енді біз екеумізде кішкентай қызымыздың адекватты, объективті, жақсы қарым-қатынастағы ата-анасымыз. Мен сол үшін қуаныштым. Жалпы мен Анорға алғысым шексіз, өйткені Анор креативті, позитивті жігіт, жақсы энергетикасы бар. Әрдайым кеттік, давай жасайық, былай істейік, былай істейік. Бірінші курс жасауға да мені қызықтырған сол, мысалы, шабыттандырып тұрады, қолдап тұратын. Ол өте жақсы әке, өте жақсы әке. Қызын қатты жақсы көреді, әдия оны қатты жақсы көреді, екеуі үнемі қыдырып жүреді. Сондықтан... Сонда себебі не болды? Енді себеп қажеті қанша айтып, бірақ себеп енді екеуміз осында екі жаққа кеткеніміз дұрыс болды. Солай дұрыс, себебі қиналып жағы айқай-шумен, ұрыс-керіспен, көңілсіз болып қоғамда жүре бергеннен гөрі, бір-бірімізді қинағаннан гөрі, мүмкін осы дұрыс шығар. Классно, когда Астанада туыстар тұрады, иә? Иә, өзің бір үй бар. Бір үй бар, да? Получается, туыстарынан только сен тұрасың. Иә. А жақындарың Қызылордада, иә? Все родные, получается, Қызылордада тұрады. Сен осы пәтерде қанша ай тұрасың? Жарты жыл тұрамын. Иә. Получается, сен көшіп кеттің, да? Иә. Ануар қалды. Иә. Бұл пәтерді жалғайсың. Иә, жалға, енді әзірге жаңа пәтер вложение бар, басқа бар, дайын болғанша күте тұру керек қой бір жерде. Анаурмен қалай келістіңдер? Пәтерді алып бере ма? Осыны айтпай қояйықшы. Неге? Кәдімгі бәрі заңға сәйкес қой. Заң бойынша бәрі. Бұл бізде Ануар екеуміздің қарым-қатынасымыз, кәдімгі айттым ғой, кәдімгі толық суыққанды, тату, конфликтсіз. Ануар келіп тұра ма осы үйге? Келіп тұрады, әдейін алып кетеді, қыдыртады, ойнатады. Менің ойымша болашақта мүмкіндік бар. Ол сіздің ойыңыз. Менің ойым, жақсы. Дастархан жайнап тұр. Енді. Өзің жасадым ба? Жоқ, мен жасаған жоқпын, мен сізге сұхбат беріп отырмын. Бірден келдік қой. Бірақ мен өзім де жасай аламын. Да, бәрін. Иә, жасай аламын. Хозяйка классная. Иә, менде көмекші жоқ. Үй жинау, тамақ жасау. Тап-таза көріп тұрсың. Иә. Бәрін жасайсың. Әзірге менде былай бәрін жалдап жүретіндей қаражат жоқ. Өзім істеймін бәрін, многофункциональная. Супер. Но бүгін поварды шақырдың. Бүгін шақырдым. Себебі келген кезде сіздер отырғанда әрі ағам келетін боласын, бәрі дайын болсын дедім. Қонақтарды жақсы көресің ба? Иә. Мен қызым да, мен де мама үйге қонаққа алып кетейікші деп тұрады, или қонаққа барайықшы. Біреу жаңағы топырлап, өйткені менің мамам сондай болған. Көбісі маған айтты. Айкерім өте капризный адам. Кім айтады? Әкеңіз маған көрсетті. Визажистер айтады. Сен ағына нұрсын сұрауға. Капризный ана? Қазір көп болды көрмегенімізде. Уже білмейсіз. Менімен бірге тұрмайды ғой. Да? Просто уже все-таки жұлдыз, наверное, поэтому. Не, мен түсіндірейм визажистерді. Неге капризный? Баяғыда білесіздер ма, Таңшолпанда істейтін кезде шегуха дейді ғой, 22-ден. Бір визажист болды, рахмет тоған, кстати. Ұйқылояу келдіңді, ауызым бер, как раз оразам, ұйқылояу келдіңді, ұйқтақ қалдым, ана меня красила. Сөйтіп сағат 7-ге 5 минут қалғанда, оянсам, мен бетімді гейшақ болып қойыпты. Ана, біз білмейміз қол кезде, коммуникация ноль ғой, нау не деп айта алмайсын, көңіне қарайсын. Дірілдеп тұрым, 5 минуттен кейін эфир. Эфир жүргізіп тұрмын, бірақ көзім стеклянный, қазір жас сағат. Сосын режиссер көрді, мынау не мынау стендер. Сен бір амандасасың, сосын 4 минут клип болады, клиптің кезінде быстро переделали. Но мен шықтым да, ана қыз выговор алды, енді мен білмеймін онысын. Мен шықтым да, ол кезде қазір сам себе визажист, ондай жоқ. Николь деген бар Алматыда, сол жерде Наталья деген бар.
который учит за 20 тысяч краситься и волосы делать, и косметику делать. Бардым екі апта оқып алдым, содан кейін визажистерге мүмкіндігінше жүгінбеймін. Но жүгініп қалсам, кейде болады енді, шаршап тұрасың. Бір болады ғой енді. Бірақ жұлдыздықты сен вообще қалай көрсетесің ба? Мен жұлдызмын деп. Жоқ, мен оны 9-шы класта мектепте көрсеттім. Потому что мен оны білмеймін. Как с этим жить, я не знаю. Бәрі сен танит, көшеде кетпі, анау жүргізуші қыз емес па дейді, қалай реакция беретінді білмейсің. Мен деп кеттім. Сол кезде мен білем, кластағы сыныптастарым маған басқаша қарады, мұғалімім қалай қабылдарын білмеді, тыюға тырысты, екі алдым бірінші рет деген сияқты, сондай бірдеңелер болды. А қазір мүмкіндігінше мен түсінемін, жұлдыз емес. Ол адам сені көріп, сол адам болмаса, сен танымал болмайсың. Ол адам сені танымаса, сен қайдан жұлдызсың, айналайын ау. Значит, сен ол энергия беріп тұрма, сен оған ответ беру керексің. Келіп былай біреулер болады, қызым сен ба, я, мен қалайсыз құшақтап, ой. Кейде болады, бірақ ыңғайсыз жағдай. Болады, көңілсіз тұрасың енді. Сыртыңнан түсіре бастайды, келсеңші, деймін, келсеңші, түсейік сүретке. Солай ашық айта салатын. Мен ойымша кәдімгі ашық контакт болу керек сияқты. Мен бұл сұхбатқа дайындалғанда, мен сенің сұхбаттарыңды көрдім, бір подкастты көрдім. Ол жерде төрт қыз, Мөлдір, Перизат, Алия, сен. Сондай қызықты тақырыптарды... Отбасы институты. Иә, отбасы институты. Сонда сен айттың. Менің ойымша ешкім отбасыға, да, қарым-қатынасқа не должны вмешиваться. Араласпау керек. Араласпау керек, иә. Мен сонда ойлап қалдым. Говорит ли она о себе деп? Жоқ. Өзімді айтып тұрған жоқ. Жалпы бізде елдегі ажырасулардың статистикасын қарасақ, 63% отбасы мүшелерінің араласуы екен. Соны көріп, жалпы айналамызда көп қой, мысалы, отбасылар көп, қиналып жүрген, конфликтті жағдайда жүрген, немесе пауза алған, қиналып, ажырасып қосылған, немесе неше түрлі жұптар көп. Көбісінің тыңдасаң, біреулер ата-анасынан сепарация болмаған. Біреулер енді ата-анасын алдында өзін қатты қарыздар санайды, сондықтан толығымен өз отбасына беріле алмайды. Неше түрлі жағдайларды көресің, неше түрлі жағдайларға объективті қарайсың. Бірақ ол үшін енді сол кезде көп адам мені сынады, ата-ана далада қалуы керек па деген. Сепарация ата-анадан ол оны далада қалдыру деген сөз емес. Ол қолдау, бірақ гармония, баланс, өз семьяңды неге құрдың егер ондай болса, онда ата-анаң жағдайын жаса, сосын семья құр, иә, мысалы. Жоқ, бұл подкасттағы мен айтқан пікірлердің маған қатысы жоқ. Қалай ойлайсың, сен өзің айттың, иә, 63% ажырасады, иә. Себебі қандай сонда? Ажырасулардың 63%-ы басқа отбасы туысқандардың араласуының кесірінен ажырасады. Себеп сол. Көбісі несі жаңағы мінезіміз үйлеспеді дейді, біреулер жаңағы экономикалық жағдайлар, әлеуметтік жағдайлар дейді. Бірақ көбісі 50-ден асып тұр ғой енді, жаңағы туысқандардың араласуы. Оған енді әртүрлі пабликтердегі оқиғалар, мысалы мен бұрын Әйел бақыты деген жобаның продюсері болдым. Шынымды айтайын ба, сол жобада істеп жүргенде күйеуге шыққым келмейтін. Өйткені 5 дней в неделю, 5 күн аптасына күнде сағат 3-тен 4:30-ға дейін прямой эфирда проблема талқыланып жатады, проблема, ене келінді, келін енені, күйеу әйелін, әйелі күйеуін, бір күнде конфликт көрем. Өйткені конфликт арқылы шешіміз дейміз ғой. Бірақ мен жас қыз, күйеуге шықпаған сол кезде осының қажеті қанша деп ойлайтынмын. Әрине кеттім, сол кезде өзі Құдайдан сұрайтынмын. Құдай мен өмірімде жақсылық, мереке, той көп болса екен деп, сосын тойдым ман телеканалын. Сосын менің продакшнымда тек қана көңіл көтеретін бағдарламалар кілең сондай болып кетті да. Негізі енді фокус қайда болса, энергия сонда дейді ғой. Ол фокустан кеткеніме қуаныштымын, бірақ факт әйел бақытында жүргенде біздің елімізде сондай оқиғаның көп екенін көрдім. Енді ол көп себеп көп болған. Мен Нұрбекті білемін, иә. Менің ойымша Нұрбек сондай өте прокачанный адам сияқты деп көрінеді, иә. Ол да тренингке барып, сен де сондайсың, иә. И болды. Нәзіктілік, иә. Айналып келе бересің. Иә, иә. Сен де сондайсың, нәзіксің, позитивті, да, постоянно. Вот как такое возможно, что екі позитивті адам тілді табыспады? Енді болады ғой неше түрлі жағдайлар. Өмір ғой енді, Динара. Шын айтайыншы, өзім де ойлаймын кейде, қалай ол деп, қалай болып кетті бұл. О баста миссия
проваленная моя миссия, да. Может быть, не было как раз-таки одной миссии? Я не знаю. Ну, мен өзім үнемі айтатын, өзімді қарасам, Ануарды қозғағым келіп отырған жоқ, Ануарды сыйлаймын. Өте айттым ғой, дамып отырған жігіт, үйінің әжесінің, әжесі өте жақсы тәрбие берген әжесінің баласы. Өткен жылы ғана кетті, 85 жас, 86 жасқа келіп. Өте сонда көпті көрген кісі болады, ол кісіні мен үшін өзім жақсы көретін. Маған наңғы қаймақ жағып қойып, «Дже, ау сен арықсың» деп. Ол өте сонда қамқор адам болатын, сол отбасының үлкен әулеттің ұйтқысы болып отыратын. Бүкіл бойындағы парасат пайымды әжесі Ануарға бере білген. Генетикалық тұрғыдан тәрбиесі арқылы да Адияға беріледі деп ойлаймын, үміттенемін. Ал ене ешқанше? Енем де жақсы кісі, енем өте қыпшақтың қызы, көзі жап жасыл. Ануар мамасына ұқсайды, әдемі, сондай көз үлкен жасыл, жұмысты, өзінің саласында өте мықты адам. Әжесі Адияны тоже қатты жақсы көреді. Екеуінде енді байланыс, мен білмеймін, мен күшті. Ал мысалы, вот сен сенатқа барғанда, я, жұмысты ауыстырғанда, олар саған поддержка берді ма? Иә, берді. Айтқан жоқ па? Так. Давай лучше Ануарбекті. Жоқ, ондай ешкім ештеңе деген жоқ. Енді кейде қол тимей жатады келіндер, келін көбірек үйде болғаны дұрыс. Кейде болып қолыңнан келіп жатады, түсіністікпен қарауға тырысатын. Динара, мен сізді түсініп отырмын, сіз себебін анықтағыңыз келіп отыр, иә? Бірақ ренжімесеңіз тоқтатайықшы, өйткені дәл қазір екіміздің қарым-қатынасымыздың себебін болмай қалуын, себебін анықтау көріп отырған адамға пайда бермейді. Қаз құрбысқа жүректер жаралап тастауымыз мүмкін. Болғаныңыз болды ғой, ренжімеңізші. Бірақ қазір анықтау, ертең бұл сұхбатты мен қызым көруі мүмкін. Білесіз ба? А мен қызымның көңілі жағы, мысалы мен әлеуметтік желіде жақындарымды, туысқандарымды, бауырларымды салмаймын. Өйткені қатты аяймын көңілдерін. Өйткені бізде иммунитет бар. Бірақ менің ойымша, бұл именно қазақтың менталитеті, иә? Бармыз ғой енді, осындаймыз. Ну, это проблема. Потому что это проблема, что біз осындай әдемі суретті жасаймыз, бізде бәрі жақсы, жоқ, Динар, ондай емес. Қуаныштымыз. А мысалы үйде, да, там просто куча проблем. Поэтому мне в этом... Мен сізді келіп түсінемін. Түсіндірейінші, мен жалпы табиғатының конфликтный адам емеспін. Мен конфликтный жағдай болса, мен үнде алмай қаламын. Үндемей қаламын. Құдай сақтасын, көрсеңіз, мен үндемей қаламын, сөйлей алмай қаламын. Сондаймын. И менде ажырасуда менде конфликт болған жоқ. Айқай-шу болған жоқ. Ешкіммен. Сондықтан мен бүйтіп айта алмаймын. Реніш, өкпе, осылай болды. Айта алмаймын, ондай ештеңе болған жоқ. Бұл жай шешім, осознанный шешім. Мен жағы қазір жағы бәрін әдемі қып көрсетуге талпынып отырған жоқ. Мүмкін психологиялық тұрғыдан мен қазір дайын емес шығармын, оны айта алмайтын шығармын. Мүмкін жауаптарым жоқ шығар. Мүмкін мен 5 жылдан кейін еркін мемуар жазып кететін шығармын, иә, осы туралы. Когда пойму, в чем проблема, и когда захочу, чтобы девочки не повторяли. Может быть. Кто знает? Қазақстан халқына, қорына сені кім шақырды? Сенат жанында жас сарапшылар клубы бар. Сол клубта Сабина Садиева, Адель Кусматов бар. Сол клубта бәріміз экспертпіз. Сол резюме сұрады менен. Ар жақтан сірә сұраған болу керек. Жіберді. Сол порекомендовали, можно сказать. Сөйтіп собеседованияға келдім. 5-10 минут қана сөйлескен шығармыз. Болат Бекмедович өз собеседование өткізді ма? Иә, шамалы сөйлесті. Қандай сұрақтарды қойды саған? Резюме қарады, көрді, түсінді, бэкграундты. Қазақша сөйлей алатын маңызды болды ол үшін. Өйткені қордың негізгі аудиториясы қазақ тілді. Қазақ тілде қарапайым еркін түсіндіретін адам керек болды. Сосын осындай запрос, осындай жұмыс бірден түсіндірді. Эмоционалды тұрғыда ауыр болуы мүмкін деді. Сол ауыр болды, мойындаймын бірінші кезде. Мен жұмысқа тұрдым, ертеңіне маған қоңыраулар келе бастады. Журналистер сірә тарап кетті телефоным. Бір 2-3 аптадан кейін басылды. Әлі де жазады әрине Инстаграмды. Бірақ үлкен кісілер хабарласады. Мысалы, балалардың ауруын, диагнозын айтып, олардың әрқайсы жарты сағат сөйлеседі, как минимум. Оны кесіп тастай алмайсың, оны сөйлесу керексің, тыңдау керексің. Өйткені қорға хабарласқан адамның барлығында күлкі қылуға болмайды, олардың барлығына мұқтаж. Олардың барлығына керек бірдеңе. Жетіскеннен хабарласып тұрған жоқ. Түсінемін, сөйлесу керек. Сөйлесем, тыңдаймын, бірінші кезде жылап қалатынмын. Бірінші қоңырау есімде бір әже звондады. Жаңағы кішкентай жетім балаға үй алып беру керек. И жетім баланың жағдайын айтты.
Она рассказывает, что я плачу. Көз мне жас парлап жатыр. Сосын ол кісіні сабырға келдірдім, жұмысқа бардым, осындай заявка келді ма, не болды. Әр заявканы жүретімін. Қазір кішкене фильтр ойыз. Жыламайм әрине, бірақ түсіндіремін. Мен баспасөз бойынша, мен ресми өкілмін. Заявкаңызды бит-бит түсіндіремін. Бірақ енді түсінемін, бүкіл ел осы қордан күтеді. Мүттенет, тағы айтқым кеттір, осы қорда айтады, бәрі ештеңе істеп жатқан жоқ деген критика бар. Бірақ балық берме, қармақ бер дейді ғой қазақта. Жүйелі түрде системіне көмектесудің тәсілдерін осы кезде. Өйткені оңай емес. Дәл сол жаңағы 1 миллиард тұратын дәріні алып келу, мысалы, ұзақ келісім шарттар. Өйткені елде тіркелмеген деген сияқты. Соның бәрі көзбе көргеннен кейін басында бірінші қор ашылғанда дегенмен мен де скептик болып қарағанмын. Қазір мен олай істей алмаймын, өйткені бәрін білемін іштей. Сондықтан сабыр болу керек шығар. Бірақ қор қазақтың халқының азды болса жағдайын дұрысталуына көмектеседі деп айтар едім. Мен сенің инстаграмыңды қарап шықтым. Сен 2017 жылдан бері мастер-класс, содан кейін курстар өткізіп жатырсың. Дикция, журналистика. Айтып берейін. Бірақ тек қана биыл сен онлайн-курсты жазып жатырсың. Почему так долго? Долго, да. 2017 жылы ғана болған, ол үш ақ поток болды. Сосын мен тоқтап тастадым. Ол офлайн поток болды, ол жерде 15 адамнан асырмайтын біз. Өйткені маған әр адаммен контакт жасап, көру керек болды, уақыт бөлу керек болды. Но мен айтайын, ол 2017-тегі мен білімдерім аз болды. Мен көремін, жігерленіп шығады, бірақ жетпейді анау адамды бейт. Прокачивать етпейді. Түсіндім, сосын мен ешкімнің ақшасын алмай қойыншы қой. Ол жерде соншалықты қымбатта курс болған жоқ, тоқтаттым. Себебі оқытсаң дұрыста оқыт деп шешім қабылдадым өзіме. Содан кейін әрі оған қол тиген жоқ, бір жағынан мен өзімді өсірдім. Негізі менің бірінші курсым 2007 жыл болған. 2007 жылы Қызылордада жаңа тележүргізуші кезде оқушылар сарайы шықты маған. Себебі бізде оқушыларды журналист болғысы келетін, соларды оқытшы деп. Сосын мен кәдімгі не білемін? Соны 4 күн теория жасаймын, мысалы, мәтін жазу үшін мынау болу керек, айтам, лекция жазып берем. Сосын 5-ші күні телевизияға барам, немесе өзім съемкаларым алып кетем. Сол жердегі шәкіртім білесіз бе кім? Ғалымжан Кеңшілік. Қазір 2 жылы біз, 2 жыл бәрін жүргізіп отырған менің шәкіртім. Одан кейін қазір мысалы, мен көрем де, кейс көрем. Ол жерде кәдімгі 1 жыл жүрдік біз. И мен білем, өмір бойы в принципе байланыста болдық. Совет беріп, бағыт беріп. Мен білем, ол жерде адам алды, настоящий кейс қып көрсетуге болады. Ал мынау 2017-те курстар кейс болған жоқ. Мен қанағаттанған жоқпын. Сосын қойдым. Бірақ мен 2018, 19, 20, 21 менде жағы тұлғалық өсім. Прокачка деген модный сөз бар ғой. Психология, энерготерапия, сюдсайдер. Бәрін өттің, иә? Иә, бәрін. Өткені маған физиология, эндокринология, логопедия, бәрін. Маған білу керек болды. Неге дауыс адамдарда шықпай қалады, неге тамақ ауырып қалады, неге олар дірілдейді, неге адреналин, неге жүрек соғып кетеді, неге. Бәрін зерттедім. Полностью кішігірім дәрігер болдым. Сосын оны отырып жаздым. Себебі қазір мысалы әр адам өзін алға жылжытады. Әр адам өзін жұлдыз қылады, әр адам дамытады. Жұлдыз болудың миссиясы қазір жай танымалдық емес. Жұлдыз болу ол сату. Яғни өз өнімін сату, өзінің жобасын, идеясын сату. Продюсер болу, иә? Иә, өзіне өзі продюсер болса, міне стартап, міне мықты табыс, міне сол деп ойлаймын. Көп адам, менде просто не болды, былай личный кейстер бар, оншақты. Өзінің презентациясына келгенде мешка түсіп қалады. Өзінен мықтырақ, өзінен тәжірибелі адамды көрген кезде ұялып қалады, иә? Иә, ұялады, қысылады, қорқады. Ол мені қазір неше түрлі тыйымдар бар, тыйымдар бала кезден. Тоқтап қалады, сөйлей алмайды. Оратор болғысы келеді, айта алмайды, қысады, тамақ, все, бітті. Сөйлей алмай қалады. Ол проблемаларды иә, дикция жаңағы жаңғақ аузыңа толтырып қойып, жаңылтпаша айтып үйретіп жіберуге болады. Дикция ол туралы емес, дикция ол емес. Және сөйле ол дауыс дикцияға мүлдем байланысты емес. Иә, дикция әдемі естілу үшін соңғы инстанция ретінде керек, бірақ дауыс, мысалы, сіз, мен сізге өтірік айтып отырсам біліп қоясыз, иә, сезесіз. Өйткені менің дауысым транслирует правду. Өйткені дауыс ол тек қана физиология емес, ол жан дүниемізбен, рухымызбен байланысты. Онлайн курс ол сабақтар. Қанша сабақ болады? 3 модуль. Бірінші модульда проблемаларды айтамыз. Неге сөйлеп жағы,
бала кездегі 7 сабақ. 7 сабақ. Әр модульда 7-10 сабақ, иә? Иә, әр модульда 2 видео, 3 видеодан. Екі видеодан дауыс туралы, дауысты ашу туралы, зажимдардан құтылу, дикция қою, сосын дыхание дұрыстау туралы, жаттығулар көрсету. Бірақ оның бәрін жай-жай жаттығу көрсету емес, түсіндіріп, бүкіл организмді қалай жұмыс істейтінін көрсетіп істеймін. Соңында бүкіл модульді алса, адам соңында коммуникация жасап үйрену және ораторлықтың базовый білімдерін алып шығады. Сенің курсың кімге арналған? Курс бәріне арналған, жаңа айттым ғой, кез келген өзін дамытқысы келетін. Ешқандай жобаны өзінің авторынан артық ешкім таныстыра алмайды. Мен мысалы қазір сізге 100 сөз айтуым мүмкін курсым туралы, бірақ сіз одан 10-ақ сөз ұғуыңыз мүмкін, бүкіл изначально идеяны түсінбеуіңіз мүмкін. Сондықтан әркім өзінің жобасын өзі таныстыра алатындай деңгейде болу керек деп ойлаймын. Как минимум, ене мен келін отырғанда келін енесіне еркін ойын жеткізе алатындай, жақсы диалог құрастыра алатындай болу керек. Коммуникация ол басшылық пен халық, коммуникация ол журналист пен интервью беруші адам, коммуникация ол сенің командың, ең бірінші өзіңнің командаңа идеяңды сата білу. Коммуникация ол гаишник және водитель. Табысқа жетемін десен, онда курста алу коммуникация керек. Коммуникация, мысалы, коммуникация болмаса, бітті. Сен адамдармен тіл табысу үйренбесен, онда ешқандай табыс болмайды. А тіл табысуға кедергі болатын изначально ментальный барьерлер. Жаңа бізде бала кезімізде сөйлей бермеш, қоя тұр, тыныш отыр, аузын жаба тұр, даусын немене, шәңкілдеп. Мен өзім сондай көрші апай болатын, нағыз шәңкілдеп деп айтатын. Как оказалось, 2010 жылы маған айтқан кезде жаңағы сомнение дейді ғой, со мнение с этим человеком. Мен сеніп қалған екенмін кішкентай кезімде шәңкілдек деген. 2010 жылы маған сен даусың шәңкілдек, сен жүргізбе сөйлеме деген кезде мен сеніп қалдым, жыладым. То есть бала кезден қалып қойған, мына жерде қайтып келеді ол, бәрібір қайтып келеді. Игнорировать етуге болмайды. Сондықтан ол бала кездегі барьерлерді жою керек. Сол кезде еркін, кез келген адаммен еркін, сенің құрдасың, замандасың сияқты сөйлесе алатын боласың. Курсың қанша тұрады? Шын айтайын, сізге әлі бағасын қойған жоқпын. Неге? Маркетологтармен сөйлесіп жүрміз. Қымбат бола ма? Мен сол қымбат қылғым келмейді. Неге? Өйткені бәрі алғыс алғанын қалаймын. Кем дегенде бірінші поток қымбат болмау керек деп есептеймін. Өйткені бәрі көрсін деймін. Мен жаңа бизнеске келгенде андай қазақтың өзіміздің қызы болып кете беремін да. Жоқ, ол бәрі көру керек, бәрі білу керек, бәрі үйрену керек. 1000 теңге? Жоқ енді. Бұл жерге өйткені көп ақша құйып жібердік. Қанша? Мен қазір тіпті есебін білмеймін, бірақ біз бірінші видеоны мысалы без стопа түсірдік. 47 видеоны без стопа түсіру, 47 минутты без стопа түсіру қиындау екен. Суфлермен двигающийся камера мысалы тоқтамайды, суфлер ұстап жүрген бала қол байғысын. 47 минут үздіксіз түсіріп шықтым. Ол свет қозғалып жатыр, артында декорация примерно бір 50 адам сол жерде жұмыс істеп жүр. А оның барлығы ақша, иә, мысалы свет, студияны айтпаған кезде. Екінші видео, әркім өз фишкалары бар. Бірдеңе сындырасың, оның бәрі ақша. Сондықтан сол ақшадан шамалы маған техникалық топ ренжімейтіндей қылып табыс шығару үшін қазір есептеп жатырмыз, ешкімді ренжітпейтіндей. Сайтқа өтсем көрініп тұрады. Бір сұхбатта сен жалақының 8 жыл бойы өзгермегені туралы айттың. Сен қалай ойлайсың, тележүргізушілер бүгін қандай жалақыны алу керек деп? Компетенцияға қарай. Білесің бе, Динара, 10 жыл бойы суфлердан мәтін оқып жүрген жүргізушілер бар. Оны тікелей эфирге әкеп отырғызып қойсаң, немесе қасына ол үнемі тек қана экономика туралы айтса, оның жанына футболшыны әкеп қойсаң, футболдағы экономика туралы ол сөйлесе алмай қалуы мүмкін. Оған жалақы өсірмесе, ол әділетті. Бірақ кейбір жүргізушілер болады жан жақты. Кез келген адамның алдында, кез келген мәтін тақырыпта мәтінсіз жүргізе алатын. Ол жерде лайықты деңгейде болу керек деп ойлаймын, нарыққа сәйкес. Өйткені жүргізушінің жалақысы неге көп болу керек? Өйткені ол бұл жерде нөл деп тастай жаңа обесценивать дейміз, бірақ көңіл күй маңызды. Өйткені көңілсіз жүргізушіден ешқандай жақсы дүние күтпейміз. Өйткені ол миллиондарға энергетиканы трансляциялап жатыр. Біріншіден, екіншіден ол көңілсіз болса, ұйқысы қанбаса, түнімен баласын жағы асырау үшін 5-6 жұмыста жүрсе, мысалы, шаршап отырса, ол қандай дайындық, қандай кәсіби, ол қалай интервьюерді түсінеді. Сондықтан бұл жерде
моральдық, психологиялық мүмкіндіктерді, ол адамның құйып жатқан ресурстарын да бағалау керек деп ойлаймын. Бірақ бізде жүргізушілер, телеарнада жүргізушілер өте аз болады. Мен білем, мен білем. Өзім жұмыс істедім ғой. Бірақ медиа-менеджерлер, олар айтады, біз сені жұлдыз қыламыз. Иә. Поэтому айлық аз болады. Ертең жұлдыз боласың, өзің бренд жасайсың, ақшаны өзің табасың. Қалай ойлайсың, ол дұрыс па, дұрыс емес пе? Жоқ, дұрыс емес ол. Өйткені ертең не болатынын кім біледі? Дәл солай жұмысқа алады да, сені сосын ұнамай қалған кезде шығарып жібереді. Мысалы, Иван Ургант, иә, Ресейде 50 мың доллар где-то айлығы. Өйткені бәрі Ургантты көру үшін барады ғой. Өйткені жүргізушіге барады ғой. Мысалы, марқұм әріптесім бар, Ислам Бөлебай, біледі ғой бәрі. Неше жыл болды қайтыс болғанына? Көп жыл болды. Менімен бірге Таңшолпан жүргізді. Ешкім ұмытпайды оны әлі. Ешкім ұмытқан жоқ. Өте ерекше болған. Ерекше ұмытылмайтын адам болды. Оның жанында да такой степени мықты адам, құрдас болсақ та, мен қорқатынмын одан. Мен қорқатынмын, қазынан не айтып қояды, бірақ сол қорққан тонуста тұратынмын да, екеумізде жақсы диалог шығатын. Мысалы, ешкім ұмытпайды. Әлі маған Русланмен жүргізгенде күшті деп айтады. Мысалы, айгерім, мен саған бірдеңе айтайын, құлағым сенде жоқ, құлағың өзіңде қала берсін деген сияқты. Неше түрлі диалогтар құрған, адамдар несінде қалып болған, әлі цитаты ретінде айтады. Мысалы, адамдар тұлғаға келген. Таңшолпан ба, ол кезде бағдарлама Таңшолпан деп аталған жоқ. Мысалы, ешкімнің есінде жоқ, бірақ Руслан есінде, иә? Однозначно ол тұлғаға келді, адамға келді. Олай болса, егер бір тұлға сенің медиаңа, сенің телеарнаңа соншама көрменді тартып тұрса, неге лайықты баға бермейсің? Өйткені сол тұлғаға келген миллион көрермен саған рекламада телап келді ғой. Мемлекеттік арналарға миллиардтап ақша құяды. Бірақ жалақы өспейді. Мен соған таң қаламын. Бірақ мен мысалы ішкі құпияларын білемін, иә? Кімде қандай продакшн бар? Кім қандай проекттерді жасайды? Сен де білесің. Иә, білем. Ол құпия емес. Иә. Өйткені несправедливо, да? Менде мынандай пікір. Енді мүмкін ол менің ғана пікірім, ешкім келіспесе өз еркі. Бірақ, білесің ба, мен жүргізуші болып келдім 2008-де. Қолымнан тек жүргізушілік келеді деп ойлады, иә, мысалы. Бірақ эфирден алып тастады, түсіндірген жоқ. Мен бардым Алтынбек Рахметов ген продюсер, сол кезде мен негіз жаза аламын. Маған беріңізші. Иә, жарайды, берді. Сосын жазалатынымды көрсеттім, жасай алатынымды көрсеттім. Сосын продакшн алдым ғой әйтеуір бір кезде, иә, бір белгілі бір жылдан кейін. Мен ешкіммен былай шай ішіп отырып маған продакшн берші деген жоқпын. Ең бірінші продакшным маған Астана арнасына Ой мен ойын деген жобаны жасайтын маман керек. Сенде продакшн бар ма деп хабарласты. Иә, менде бар дедім. Енді ашылып жатқан ол кезде істей аламын. Мүмкін тәжірибеге келген шығар. Негізі енді коммуникация ғой. Коммуникация әлде откаты ма? Мен білмеймін. Ой, керім, сен бәрін білесің. Шын айтайын, мен телеарнада соңғы 2-3 жылда жай жүргізуші болып келіп кетіп ешкіммен араласпай жүрмін, білмеймін, шын айтамын. И мен телевидениеде, мен продакшным телевидениеден жоба алмайды қазір, көп болды. Неге? Өйткені штраф көп. Штраф көп? Иә. Қандай штраф? Кешігіп қалсын бірдеңе болып қала береді, соңғы рет сондай болды, сосын жарайды деп қоя салдым да. Жоқ, ол кінәлі емес, біз кейбір жаңағы нормаларға сәйкес болмай қаламыз, үлгермей қаламыз деген сияқты. Маған жай жарнама агенттіктермен жұмыс істеген оңай, одан әлдеқайда табыс көбірек. Жарнамада табыс көп қой мысалы. Телевизия әлде әлеуметтік желілер? Екеуі де, иә, өйткені әлеуметтік желіде кәсіби түрде желіні жүргізе алатындар сол телевизияның адамдары ғой. Бәрібір бэкграунд керек, бәрібір тәжірибе керек. YouTube-та жұлдыз болып жүргендердің көбісі телевизияда бастаған. Жай ғана табысын кеңейту үшін жаңа инновацияға қарай көшкен. Үйге келгенде мен өзім мысалы энергия аламын. Үйде мен настоящая Динара Сәтжан болғым келеді. Могу просто молчать. Зарядка. Зарядка. Потому что я расслабляюсь, потому что дома ты можешь быть настоящей, да? Дома тебе не нужно постоянно коммуницировать, да? Искать вот этот подход. Дома ты обычный человек. Дома ты не коммуницируешь, общаешься. Дома ты не коммуницируешь, дома ты не обязан думать о том, как общаться. Это дом, да? Это дом, ты наполняешься энергией. Что для тебя дом? То же самое. Мен мүмкіндігінше ертең студияны да үйге болған қаламын. Үйде жұмыс істегім келмейді. Өйткені үйде тек мен көрем кейде әдейі мама деп
мама, мама, қашан сен жұмыс деген, тоқтайсың деген сияқты болады. Бірақ мүмкіндігінше, нау, енді қазір сіздер келетін ойыншықтар жинап сатық, бірақ үйдің бәрі игровой комната сияқты, игровой зал сияқты. Мен көрдім Инстаграмда. Мен үйде баламын. Анорбекта сен де салдыңды. Қызынды. И вот қызын жүріп жүр, везде куклы, барби. Я думала, что мы едем в эту квартиру. Я думала, ой, сейчас будут игрушки. Игрушки я спрятала. Но солай бірақ негіз. Сурет саламыз, менің әкем сурет салған талант. Мен қызым сондай сияқты. Өткені қалам берсең, болды. Үндемей қалады. Мама, кел сурет салам. Екім сурет салып кетеміз. Бірақ сонымен уақыт өткізуге тырысамын. Қазір тіпті мен құрбым сол қызым. Екіміз бірге қызық. Үйде энергияны аласың, иә? Иә, басқаша энергия әрине туған үйде. Қызылордада, өзім өскен үйде, қазір әпкем тұрып жатыр. Барған кезде естеліктер, воспоминания, сен бала кезіндегі кейбір нәрселер, альбомдар деген сияқты. Ол жерде уже басқаша. Менің өмірімде кескен адам түсінеді. Үйге барғанда тамырдан глубинный подпитка энергии болатын сияқты. Все-таки апгрейд жасап келмейді. Жылда шілдеде үйге барамын. Выгорание болмай ма сенде? Болады. Не істейсің сонда? Үндемей қаламын, жабылып қаламын, вот оказывается мой характер такой. Выгорание это я молчу, исчезаю просто. Қанша күн? Бір, екі апта? Әр кезде әртүрлі, насколько я выгорела. Да, ну обычно 4-5 күн. Демалу керек, су керек. Просто үйде отырасың, да, қызыңмен бірге? Жатасың, ойнайсың, қыдырасың, қонаққа барасың, бір жерге кетіп қаласың деген сияқты. Бүгін Инстаграм ол жұмыс. Мысалы, менің Инстаграмыма 10 шақты адам жұмыс істейді, бір редакция. Біз сол Инстаграмнан табыс аламыз. Сен ше? Табыс, вот қанша вкладываешься, сон же табасын. Бұрын менің Инстаграм жақсы табатын. Инстаграмға мен кәдімде выстроила майда, шүйда, суши, пуши алмадым. Тек жа премиум жарнамаға выстроила, жақсы тауып тұрын. Айттым ғой бағана енді менде эмоциональный болды, выгорание болды, салғым келмеді. Қазір маған адам керек. Өйткені мен өзім түсіргім келмейді. Уже видимо, уже қызық емес болып кетті ма, мен білмеймін. Жаңа бір тик-токты көрдім тоже. Билеп тұрасың, ну и что? Хочется чего-то больше стратегического, интересного. Со смыслом, да? Со смыслом. Нет, тик-ток это не значит, что не серьезно. Там тоже свой смысл есть. Просто маған ұнайтын нәрсені. А сенсем қолым тимейді, сол мен как раз қыз іздеп жатқан. Если что, маған СММ керек. Ал қазір сенің ресми жұмысың, да, все-таки ты официальный представитель фонда Қазақстан халқына. Там есть ограничения? Вот сената болғанда, мысалы, айтқан жоқ па, саған так, Айкерім? Нет. Никаких сторис, никаких танцев впереди ваших? Ничего не было, как раз таки я, наверное, единственный человек, кто в сенате тикток снял. Кіммен? Өзім переодевашка. То есть мен күнде просто бір точка қойламын, да? Қалай келдің, сенатқа чемоданмен келдің. Жоқ, жоқ. Извините, қазір мен тикток түсіремін. Жоқ. И сенатор такие проходит. Нет, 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 нет. Просто она, инстадатор, лифт открывается, закрывается, да, у меня там луки меняются. Просто бір лифт, бір точка набалевал. Да, без конкатарна просто снимала. Сенаторлар тұрды, да? И почему лифт? Нет, никогда не. Мы с теми жатыр. А я такая, тик-ток. Это был обед. Да. Но вообще есть ограничения? Ограничений пока я не видела. Ну, может быть, может, я сама не переступаю черты. Турага айтқан жоқ па? Так. Никаких лишних. Наоборот, қайта қуанып жүрді, ашып, айтыңыз, көрсетіңіз, өз тәсілдеріңізбен деп. Қазір де қорда көбірек айт, көбірек көрсет. Сен аудиторияң білсін деп айтады. Жалақы ше? Жалақы ше. Жақсы жалақы. Бар ма? Бар ғой. Мен тегін жұмыс істемеймін. Неге тегін жұмыс істеуім керек? Мүмкін Болат Бидахметұлы тегін жұмыс істейтін шығар, правление тегін жұмыс істейді бізде. Бірақ мен тегін жұмыс істемеймін, мен бала шағамды кім асырайды? Қашанғы арендный үйде тұрамын. Жағдай дұрыстау керек. Сенатта жүргенде сен саясаттағы әйелдерді көрдің. Олар нәзік пе? Негізі әйел, барлық жерде әйел. Нәзіктік ешқашан біздің бойымыздан кетпейді екен. Бірақ орнын біледі. Қатал емес пе? Қаталдық бар, керек жерінде қатал. Мен соған тәнті болдым. Мысалы, Ақмарал Айназарова деген сенатор бар. Білмеймін, ол кісі білемін, білмеймін, бірақ маған ұнайды. Орнын біледі. Керек кезде қатаңдық бар, бірақ ешкімді ренжітпейтін қатаңдық, нәзік қатаңдық. Керек кезде парасаттылық, пайымдылық, сабыр, тоқтам. Бәрі орнымен, менің ойымша нағыз. Шығыс әйелінің мықтылығы дейді ғой. Шығыс әйелінің мықтылығы жа үндеме дей беру емес. Шығыс әйелінің мықтылығы орнын білу, су сияқты болу, жібек сияқты болу. Жібек
керек кезде самурайлар оны қан шығарып жіберетін деп тіліп жіберген ғой, мысалы жорықта қолданған. Сондықтан мен ойымша сол. Әлемдегі саясатта саған кім ұнайды әйелдерден? Маған жас конгрессмен бе, қазір кім білмеймін, Ақшта Алессандра Артега деген қыз бар. Ол қыз Бронкс деген Нью-Йоркта район бар, жағы енді әлеуметтік аз қамтылған топтар тұрады, сол жақтан шыққан. Ол праймеризге қатысқан ең бірінші, сөйтіп бірінші жол болмаған, қателеспесем. Бірақ оған бюллетенде оның аты болмаса да, халық оның атын жазған. Ол кезде ол 26-да. Өте шынайы, өте ашық, өте еркін, білмеймін, білмеймін деп айтады, білемін, білет. Көпшілік оны популист дейді, бірақ мен ойымша кейбір ашықтыққа дайын емес адамдар популист дейтін сияқты. Көпшісі ашықтықты популизммен шатастырады. Кейбіреулер әрине популизмді қолданады ашықтық деп, бірақ бұл жерде менің көруімше ол ашық. Және кәдімгідей етене байланыста халықпен, сол ұнайды. Енді әрине Мишель Обаманы айтсам банально болады, бірақ Мишель Обама ұнайды. Екі жыл бұрын сен өзің праймеризге қатыстың. Иә. Нұр Отанда, иә. Өзің бардың ба? Ұсынды. Ұсынды. Ұсынды ма? Ұсынды, бірақ көндірген жоқ. Ұсынды. Кім ұсынды? Иә, сол партияда. Кім? Партияда Елнұр, қазір депутат, мәжіліс депутаты. Сол ұсынды, ол кезде Жас Отанды басқарады. Мен бас тартқан жоқпын, себебі өзім позицияларымды көрсеткім келді. Себебі позиция көрсету тек қана өзіңді мойындату, немесе жаңағы өзіңнің позицияң менің деп емес, позицияңды мүмкіндігінше тарату. Мен жаңағы теңдік, әлеуметтік топтар арасындағы, сосын прожиточный минимум дейді, соны көтердім. Сосын ол кезде жаңағы әйелдердің мүмкіндіктері, аналардың мүмкіндіктері туралы көп ойланатын. Әрине қазақ тілі, қазақ тілінің қолданыс кеңею мүмкіндіктері, заңнамалық. Қазақ тілі бізде министрліктің, институттың жауапкершілігінде ғана да, министрліктің комитеті ғана мысалы. Ол неге бізде қазақ тілі туралы заңда ешқандай тыйым жоқ, ешқандай. Енді білесіз өзіңізді, е? Егер қазақ тілі туралы заңды бұзса, ешкім жаза алмайды, өте жеңіл бәрі. Енді мен қатаңдатуды әрине мүмкін әрі ерте шығар, соның позицияларымды көрсеткім келді. Мен білдім жеңбейтінімді, мен білдім ешқандай депутат болмайды. Неге солай ойладың? Өйткені ол жерде былай болды, қалай енді еңбектену керек қой, кәдімгі дауыс беретін сайлаушылармен етене қарым-қатынас болу керек. Менде оған мүмкіндік болған жоқ. Бірақ сен заявка жасадың, е? Мен саясатқа барғым келеді деп. Иә. Yeah, менің ойымша сен депутат болғың келе ме? Жоқ, депутат болғым келмейді. Енді праймеризге барғанда, это же праймеризге, заявка. Точка А, точка Б болады, иә, кез келген жағы. Менің Б точкам депутат болу болған жоқ. Мендегі точка Б ол позиция көрсету, мені естірту, маған құлақ астыру. Маған ғана емес, сол мені мазалайтын және көпшілікті мазалайтын сұрақтарға назар аударту. Мен ешқашан Айкерімді, көңілсіз, бизнес тренер көрген жоқпын. Сіз көрдіңіз ба? Может быть, в детстве? В детстве көрдік, кезде, ол кезде. Үйде мама кетіп қалғанда көңілсіз болады. Все-таки... Мен маманың хвостигі болған ғой. Кенже бала, да? Мне кажется, что вы ее перебаловали, да? Ну, с одной стороны, вот перебаловали, поэтому ребенок получился таким свободным. Да? Вот ты думала о том, что почему вот именно у тебя получилось? Да, это вложение. Сначала родители, вот братья, мен шағам еркелетке, хоть и тыған, үшеуі бірге жібермей қоятын. Қайда? Вечеринкаға жібермей қоятын. Үш шағаң үйде отырғанда сен қайда барасың дейді, сосын көк. А так, әрине, мамаң сені ізденеді, мен үшін ізденеді, мен жазған шығармаларды оқи, там, она как-то, моя мама собрала как-то все мои стишки, выпустила книжку. Они же растиражировались, продались, ақша түсті ғой. Ну и ағаларым еркелетеді, ананы алып береді, ақша жинап подарка алып береді деген шмартта. Ну, ты же видишь, что все тебе дают, там, уделяют внимание. Не ругали тебя в детстве? Ұрысқан жоқ па? Мне повезло, я пятая. Уже мама остепенела, 30-ында туған мені, и уже ондай тіл табысуды білет, айқай шу жоқ, спокойно істік. Болды енді кейде болады ғой. А Диана тура солай тәрбиесің ба? Тура ашықтау әлде де. Мен маған құрбыларым айтады, құдай сенің жүйке жүйең қалай жетеді, мен вообще ұрыспаймын.
өмірімде бір-екі ағырет ұрысқан шығарым. Но в основном үйткені бұл бұлай түсіндірем кәні отырып алып, сосын түсініп, зато қазір мен көрем асозынанды баға көрем. Өткенде маған айтып, пробкада отырмыз, қасымызда автобус тұр. Автобуста адамдар көріп тұр, мамам автобустағы адамдардың бәрі неге грустны дейді. Өткен телеп тұр олар, ыстық олар, отыратын орындық жоқ, курткамен тұр, а сен курткан шешіп отырсын. Сосын оларда музыка тыңдайтын мүмкіндік жоқ, тұр олар шаршап тұр. Отырып-отырып, төртек бала ғой, тұт машинамыздың болғанына шүкір дейді. Шүкір демейді, машинамыздың болған қандай жақсы болды дейді. Осознание, ойлану, анализ жасау үйретіп отырмын да, түсіндірсең ол да ашылады. Түсіндірмесең ол да мені түсінбейді деген бала өсіп шығуы мүмкін. Өзі бірақ бала енді. Әдия сұрақ қойған жоқ па, неге папа бізбен қазір тұрмайды? Неге деп сұраған жоқ. Қайда деп сұрайды, жұмыста, үйде бөлек тұрады, түсіндіресің ғой енді бәрін айтасың, жеткізесің. Туыстарға қалай айттым? Ағана? Айттым. Мені қолдайды ғой әрдем. Қолдадыңыздар ма? Өзінен естіген жоқ. Мына үйде үлкен қыздан естідім. Онда үлкен адамдар ғой өздері. Дұрыс шешім қабылдайды деп сенеміз. Не сложно было объяснить родственникам? Сложно было. Вообще сложно, всегда сложно. Потому что моя главная цензура – это мои братья, если честно. Да, и мен бірінші, мысалы, маған кішкентай ағам айтады, тикток түсіре бермеші, кішкентай емессің ғой, дейді. Все, думаешь, мен де түсірмейм ау. Потому что бәрібір де сен сол үйде өскенсің, сен ең бірінші пікірін сыйлайтын адам сол. Сондықтан үйленетін кезде де, тұрмысқа шығатын кезде де, мен ешкімге айтқан жоқ, мен жігітім бар деп. Мен мына үйленіп жатырмын дедім, үйленейін деп жатырмын. Тойға шақырып жатырмын. Машина алғанда да мен машина алғанда, бірінші машинам баяғыда алғанда айтпадым, қорықтым. Думаю, будут переживать же, сен қыз дұрыстап жүр, ұрсат, просто айтпадым. Сосын айтып қойды, туысқанда машинасы бар ғой, білесің ба деп. Опс! Солай, ақырын жәмінде енді түсіндіресің ғой, бірақ мен енді біз енді жақындарымызға сирек айтамыз, бірақ әрдайым мені қолдап жүреді, бауырларыма рахмет. Не істесем де, окей, сен өзің білесің, окей, сен. Баған ешқашан осылай істеме деген жоқ, болған жоқ. Әкерім, саған үлкен рахмет, сұхбат үшін ашық, искренне, ешқандай нәрсені құпия қылмай, да? Жасырмай. Жасырмай, бәрін айтып бердің. Саған тек қана жақсылық, сәттілік тілеймін. Рахмет. Келесі кездескенше. Иә, мен айта кетіп келіп тұрмын. Негізі бізде бір айта салайыншы, бізде қоғамда ярлыктар жабыстырып қойғанды жақсы көреді. Мүмкін сондықтан да үндемеген шығармын. Ярлыктар мынау ажырасқан, мынау жұрттың лайктарына тәуелді блогер, мынау журналист деген сияқты, мысалы мынау миловидная, мынау сладкоголосая, мынау умная, мынау так себе. Жоқ, адам көп қырлы. Көбірек қырын ашқансы, мысалы сіз отыр, сіздің балаңыз мысалы, 16 жасында бизнесі бар, кішкентай қызыңыз уже продвинутый. Мысалы сізді ажырасқан ретінде қарамайды, ешқашан қараған емес. Өйткені сіздің өзіңізге қарым-қатынасыңыз. Мен сізден үйренемін, шын айтамын. Қарым-қатынасыңыз. Почему, знаешь, потому что я это не скрываю. Иә, сол ғой. Сондық мен неге айтып келе жатырмын? Ол үшін де стержен керек, ол үшін де рух керек. Өйткені кез келген адам қазір отырып мен осылай деп айта алмайды ішкі проблемаларын, сондықтан да ол проблема. Сондықтан мен осындай қазақтың әйелдеріне, біздің қоғамымызға ашықтықты үлгі қып көрсете беретін әйелдер көп болса деймін. Сізге рахмет, ашықтығыңыз үшін қанша әйел сізден жігер алады, жаңағы екеуі бірін-бірін мақтап отыр деп қазір комментарий жазады. Но я знаю, что осындай әйел көп болған сайын, как минимум сіздің тренингтен кейін қыздар 20-50 қыз басқаша болып шығады, мысалы, иә. Мен де курсты солай, как минимум, мейлі ол ақшаны табам, я оны жұмсап тастаймын, ол ақша мен көрге алып кетпеймін. Бірақ как минимум бір белгілі бір көлемдегі адамдар өзгеріп шығады. Вот менің миссия сол деп ойлаймын. Менің ойымша ол сенің өсімің, иә, келесі степ, да? Yeah. Келесі қадам, поэтому это абсолютно нормально. Yeah. Это эволюция твоя, да? Это эволюция Айкер Мисиналы. Поэтому я за это тебя очень сильно уважаю. Рахмет. Рахмет.